Барлықтарыңа сәлем, достар! Біздің кезекті видеоға қош келдіңдер. Біз бүгін Қазақстандағы ең бай адамдар жұмыс жасайтын жерге келдік. Қазір әлемде барлығы технологиямен байланысты, ал ол технологияларды жасайтын, өздерің білесіңдер, айтишниктер, яғни біз қазір IT мамандары жұмыс жасайтын мекемедеміз. Бұл жақ, өздерің көріп тұрғандай, коворкинг зонасы. Осы жақта демалып, сергіп отыра алады. Бұл конференция залы, яғни қызметкерлердің бір бірімен тәжірибе алмасып, жаңа идеялар мен мәселелерді шешетін ортасы. Достар, біз қазір брейк уақытын ұстап алдық. Мына жерде қызметкерлер өздері бір бірімен коммуникация құрып, демалып отыр екен. Жалпы мекеме төрт қабаттан тұрады, әр қабаты өздерінің бөлімдеріне бөлінген. Бұл осы IT саласындағы маркетинг бөлімі. Қазір ішінде не болып жатыр, бірге көретін боламыз. Кеттік. Ал, достар, біздің осы обзор ұнаса, лайк басып, коммент жазып кетуді ұмытпаңдар және де IT мамандығына түсіп отырған достарыңа жіберуді ұмытпа. Сонымен қатар осы IT мамандығына түсу үшін, білесіңдер, информатика және де математика комбинациясын таңдау керектігін, және де осы мамандыққа грантқа түсу үшін шекті балл 120 плюс балл керек болады. Сонымен қатар өздеріңнің топ комментарийлеріңді астына жазып кетіңдер және сол комменттердің арасынан үш оқушыны таңдап, сол үш оқушыға біз информатика, математикадан қаңтар ҰБТ да келетін нұсқаларды жіберетін боламыз. Сен де болашақта дәл осындай жерде жұмыс жасағың келсе, әрекетіңді бүгіннен баста.